Assalomu alaykum kanalimizning ko'ruvchilari. Bizlarda sotiladigan joyi bor. Manzilda tushuntiraman. Bu Gerb Savot 12-ning yo'li, mana bozor tarafdan 12-ning yo'lini kelamiz. Bu sotsializm deymiz, mana bulay qaray kirib ketadigan asfalt bor. Mana bu yerimizda Bahram ostanovka bor, mana Bahram ostanovkaga qarama-qarshi yog'ina kiramiz. Hozir o'sha asfaltdan kirib, joyni ko'rsataman. Ne dostlar, jaň aýtgan asfalttan kelemiz, duru. Geljek mana jerde mine 4-nji sanly şaňaryk poliklinikasy bar. Bulay garaýa geçsek, mana köşede satylatyn üý bar. Hazır tolugraq maglumat berige hereket kılamız. Bu jerler burun eksik jer bolgan. Mana jerde uçasyk bolup satyp adamlar üý salgan. Negizi jer jaksy jer. Mana jerden latoptan suw geliýär. Daryadan. Su kep tırptı. Sol suyudan faydalanadı. Benim latoktum, benim çaptım kasında tıratılar. Adam oranan yerlerde mallarım bakadı, eşiklerim bakadı, janağıdan kelip şöplerini oradı. Gürün sıçaklar kürsteyim. Su arkayın jaray ya azıza? Azıza keledi bana nasos pen. Vatopompa ile elektrikçiski nasos pen. Su varsa oladı. Köşetim basa. Так, угловой жай болуп эсепланбайды онда, я? Угловой эсепланбайды, азыр көрсөтөм мен. Мына жайдын бер жагында машина керетин жери бар. Проход. Көпсү ойлойду угловой деп. Угловой жай. Я алдымда көрүп турган жай сатылады, азыр толугураак маалымат берем мен. Кам керпиш го, я? Кам керпиш. Неше кенеше? Где-то 17,5 ма, сондай. Ага. 17,5 ма, 9 ба, сондай, 9,5 или 9. Кеше сырты ремонтлап, без вложения кылып, салуудун көзү кыйын чыгар деп ойлойм. Мен азыр ичине кирген кезде толук көз жүгүртсөңүз болот. Онун барлыгын жайда сол беретин жерин айтайын, 370ге беремиз деп отурмуз. Кредитке эмес. Накка, накка, тек накка жана бир нерсе айтайын. Көбүсү кредитке сурайт, деп атып биз тек накка саткыбыз келет. Болотун жери 370 миллион, я? 370 миллион ага. Эми адамдарда түшүнүгү болот, бирөөлөр жанагы ондай акчасы бар адам, ал 700 миллионлук жай сурайт да. Ары карай жане карызга киргиси келет. Бирок энди если жай алып салып отурбайман деген адам болсо, бул стоит сага. Мисалы 100 миллионго кара жер алганда да үстүндөгү 300 миллион жетпей калатын чыгар деп ойлойм азыркы убакта жай салууга. Азыр ишин бир көрүп өтөмүз. Мына атыздын жери. Мына көчө бөткү тарабындагы атыздарыбыз палаговка кеп кетти. Мына үйдүн капталына ящиктер куюлган. Үйүн жана айттым сыртын траверсин тарткан айналабыз пластик, шипр, кантыр шипр. 6 сөтүк жай. Мынадан баштап жогат. Мен бак ишин көрсөтчү. Мына жерден гараждын орну бар, машина коюлган, будущий. Жан фундаменти блоктон астына подошка коюлган. Анын основаниясы машина кылып салынган. Эч ишине кесек болот. Азыр иш тарапты көрсөтөмүз анда. Газ ток, суу проблема жок көшөнүн басы. Ага. Кешеги де газдын кыйынчылыгында да газ бул проблема болгон жок көшөнүн басы. Бул жерде кеңшилик тыгылып турган үйлөр жок. Булай айтканда тийип турган тек жалгыз бир коңсумуз бар мына жагы. А мына жагы булай айтканда ар жагында магазин бар, эми ол магазин сол коңсумуз. Мектеп бакча жакын го, я? Мектеп жакын, 39-нчу мектеп мына жерде. Эки көчөдөн булай асфальт жолду кесип өтпөйдү. Ана тротуар менен чыгып 3 минутта барады мектепке. Садикте бар, ары карай кесип өтүү керек бар садикте. Муну алыш жер эмес. Чыктың 51-ші маршруттан мына жерден түсүп калдың, бул үйгө кире коясың. Чыктың. Көп убакыт жүрмөс. Мисалы мына кисиге аркаланып келе жатыр. Мына жерде аркаланып отурмайт, сразу үйгө кирип кетеси. Жүрүп кел. Эшке керек. Эки, ишке киремиз онда. Ишке кирсек көрүп турган болсаңыз. Житкий авой, я?
Fitkiyavoy. Asta kafil. Yakta katyol. Su, nasos, atapeni. Tabi gipse kardan ya? Ha, gipse kardan. Gipse kardan. Kajirge. Şimdi oturatını alıp siledik. Sol. Hiçki kırmıyım dediğin adam olsa mı? Yerde su çıktı ki yerde yok. Otur. В общем, байк кылып, сол үстеп. Отырып кетеді, я? Ал. Мен жерге гаражым. Келген жерінде отырмыз. Аха. Өзі өзі отырамыз, я? Қой. Передай привет деп. Енді ар жағы атыз. Атызды кейін көрсеңіз, іште бір көрсетіп қояйын. Көріңіз. Мен коридор. Коридор мынау. Қажет теплый пол. Aha, teplik kol. Bu yerde kol juvatını var. Aha. Bu yerde teplik kol. Kuhnya da teplik kol, bir gelikte mi? Kafildin barlığı. Atalık abi için gipse kardı. Çürünsün bana vanını görseteyim. Vanın işi mınday. Yeta üçke bir jarma sonday. Unitaz. Mınday. Maşinayın koyduk. Şimdi bulk sılıp olmasın de. Radyatör nesi var. Бір қарап өтсек, мына жерде су бізде Аристон емес. Водонагреватель қойды. Былай айтқанда, ыс су жағын аққан кезде, сол кезде газ жанады. А өшеген кезде газ өшеді. Былай айтқанда, су жылытуға бізге тоққа көп ақша шықпайды. Вообще, тоққа айына 8000 сом, 10000 сом төлейміз. Сол кішкене расход болса да, ерінбей былай газды былай айналдырып әкеп тартып, мына қойып, шалғап, зато бір құтыласаң деп сол шалғадық. Мен дуанасы. Теплый пол бар мына жерде. Ема кухнясы. Кухняның ішінде қандай приблизительно на кухонный мебель халады. На газ плита халады. Вытяжка халады. Вытяжканы гаражға шығардым, сыртқа шығарсам үйге суық кіріп кетеді ма деген немен есеппен гаражға шығарып қойдым. Мына кухонный мойка нелер халады. Мына микроволновка қалмайды, холодильник қалмайды. Теплый пол я асты. Теплый пол мұның бәрі. Кафельдің бәрі. Ондай іші размер где-то 3-ке 4 басы. Былай қарай кірсек үлкен коридор кең. Кірген жерімізде мына комната. Где-то 6-ға 4 мына комната. Төбесін әтежіме. Ағаш қолдан жүйелің бәрі. Бұл сатарман жай емес, бұл для себя салынған. Өйткені сатарман жайлары обычны стяжка қойып, ламинат тастап, арзан вариантын істейді. Аға қоңсымыз салған да, для себя. Так, екі айна, көше адыс тарапқа қараған, екі отопление, батарея қойылған. Ялдың телевизор, төбемісіне борт шығарып, нәтижесінде потолок астырған. Қолды көрсеттік жаңа, абайланған. Мынандай қоңыр есіктерден қойылған екен. Обнальщиклеры, а мы готовы. На комнатасы. Детский. Где-то шарм, вот этот шарм сонда. Шарм, вот этот. Блар, а мы с поля? Агаш полдом, полностью. Шурупи норуган, пустой замес. И кургам зас. Она сад кургам зас, она пейзаж был тратит кишене. Сам кухня да вот тратит не кургам. Я да вот тратит не кургам, айзан кургам тратит. Территорияға қарап, кішкене ауылдың природасын бір аңсаған адамдар болса, сол көрініп тұрады сондай. Төрде? Төрде, сол детский тоже сондай. Детский. Үш шарымға төрт тұрады сондай. Жаңа комнатамен бір есабы да, иә? Бір есабы. Так, бұда абай жоқ, свет шығарылған, төбе аппақ қылып гипсокартон қойылған. Жақты таза жағдайда, мен жаңа айтқанымдай, полулары тақтай, ламинат емес, теплый пол емес. Зал ма? Зал. Размеры нешеге нешеге ма? Зал бұл да сол 6-ға 4. 6-ға 4. Так, көріп тұрғаныңыз бұл абайланған, көше тарапқа қараған жағы бұл. Екі айна, екі батарея, төбе гипсокартон қапталы, ортасы нәтижесінде. 6-ға 4, мына көше тарапына. Көрсеттік. Бір затты айтып өту керек, мына отоплениеде бір кір анау мынау жайғанға, балалардың киімін жайғанға кішкене удобно қылып істелінген да. Ана жабысып қалмағанда обычно. Стенаға жабыстырмаған, иә? Стенаға жабыспаған. Ортада зазор бар. Зазор бар да.
Sonda 2 үлкен комната, 6-ға 4 и 2 кішкентай комната. 3.5-ға 4 сонда. Так, енді азыр атсыз тарап түбір көрсетеміз онда. Міне достар, атсыз тарапқа шығамыз. Азыр атсыз тарап беттен бір қатар түсіндіріп өтеміз. Міне жайдың атсыз тарапқа қараған көрінісі. Сыртқа шығатын есігіміз темір есік. Айналардың хаммесі пластиктен салынған. Мінекей фундаменттен бір көрсетіп кетейін. Блок, міне заводский блок, оның үстіне бір қарыстай құйылған. Астында подушка бар. Астында подушкасы да бар екен. Мына айналарды айтып өтейін, барлық айнада маскетинг сетка салынған. Аха. Кейін жағымда газовый колонкеге бұл айналдырып газ алып келдім, мен жалғадым. Будущий мына жерге, мына жерге стяжка қойып, кухня сілесе, сілесе жүрсе де болады. Так, тарттырам қойған екенсе, безопасно. Тарттырып қойған ол. Енді ол жаңа сейсмопоистың орнына жүреді дейді. Строительдер сөйтіп айтады. Сөйтіп тарттырады екен. Не, атыс тарабымыз мынау? Мынау атыс тарап 6 соток. Ең жер үлкендей болып тұр. Өйткені максимальный көшеге кішкене не қылып салған. Тақап үйді. Былтыр егіліп еді, енді биыл қалды бұл. Ар жағы. Міне жаңа көрсеткен жағымыз, бұл жақты гараж қылсаңыз болады. Ар жағы мына шипарға шекем несі бар, территориясы бар. Бір машин, екі машин ұзындығы болсаңыз, екі машинам арқан жайға сабырады. Еніне қарап тұрып, бір машин арқан жайға сабырады. Мінекей, былай қарай атыздың шетін биіктетіп салынған жер бар. Бұл жаққа қалесеңіз, туалетіңізді жаңа летний дейміз бе? Летний туалет салсаңыз болады. Бұл жақта мынандай бір ямылар қойған екен. Туалеттің орнына су ішіп істесе болады. Мынау енді сондай, мен ойлаймын, бір үйрек-бүйрек сақлап па, бір не қылып па қойған. Планлар болды. Енді бізде үйде кішкентай бала шағалар кішкентай болғаннан кейін сыртқа шықпайды, үйдің ішіндегі туалетке шығады. Негізі будущий мына жерге туалет қылса болады. Мынау енді қора қылып басыла бердім, оны ары қарай не қылып алады өзі ыңғайлады. Енді бұл жерде бір айтып кететін нәрсе, былай абайлап қарасаңыз, қоңсылар мынандай критик емес та, тиіп тұрған жоқ. Мысалы көтеріп көрің, арғы қоңсы бір жер бір 10 соток бар шығар. Сондай ана қысылып тұрған қоңсылар жоқ, еркіндік бұл жерде. Ана обычно кішкене бір нелері барып қалсаң, нені естіліп тұрады мысалы. Бәрі тиіп тұрғаннан кейін жерлер үлкен болғаннан кейін неге мына жаққа кладовка қора есабына бастаған, ол уже ярымнан өткізіп қойған екен. Енді алған адам бұны өзі қалай ойынша салса болады, не істеймін десе өзі біледі оны. Енді жаңа айтқанымыздай, мен алыстан бір көрсетіп көрейін. Жайдың бағасын болар жері 370 миллион сом деп отырыпты. Тез арада сатылу керек деп отыр. Кредитке болмайды, тек нақ пұлға сатылады. Так, мәнзілді видеоның басында түсіндірдім. Түсінбеген сұрақтарыңызға экрандағы телефон нөмірлерден мағлұмат алсаңыз болады. Неге? Кім алса да, сол үйде ішінде тойлар болсын. Не достар, мына қосымша атыс тарапқа водопровод су ішіп тұрып міне. Достар, бір айтып кететін нәрсе, егер де YouTube-та телефоннан көріп отырсаңыз, бір жай іздеген бір танысыларыңыз болса, сізден өтініш, ссылка поделиться етіп, бір-біріңізге жіберіп отырсаңыз. Если біреуге болмаса, біреуге бұйырып қалар бұл жай, құда қалесе. Жай іздеп жүргендерге біреу болмаса, біреуіне пайдасы тиіп қалса, айда қуанышты боласыз. Бір-біріне лақтырып отырсаңыз жақсы болады.